Армыстар құрметті көрермендер, эфирде зерде бағдарламасы. Бүгін біз Мағжан Жұмабаев атындағы IT мектеп лицейіне келдік. Мектеп 2021 жылы осы жаңа ғимаратқа көшкен болатын. Қазір осы мектептің қандай бағыт бағдарлары бар екен, басқа мектептермен айырмашылығы қандай екен, көрейік. Қазіргі таңда осы дәл осы ғимаратта біздің мектебімізде 116 педагог, 1125 оқушы білім алуда. Және де бұл ғимарат бізде 2021 жылы берілді. Бұл ғимараттың негізгі бала оқытатын көлемі, яғни 900 орындық, екі сменде жұмыс жасаймыз. Жалпы алғанда бастауыш сынып толықтай қазақ тілінде жүргізіледі. Негізі мектеп екі тілде. Қазіргі таңда бүгінгі күні 7-ші сынып пен 11-ші сыныптар аралығында әр сыныпта екі параллельден орыс тілді сыныптағы білім алуда. Және де жалпы мектепте 53 сынып комплектісі оқиды. Соның ішінде оған қоса тағы да 3 бізде мектеп алды даярлық сыныптары бар. Мектебімізде жалпы қазіргі заман талабына сай, жалпы ғимараттың өзі заманауи. IT бағытындағы мектеп болғандықтан біздің мектебімізде осы салаға қатты көңіл бөлінген, материалдық базасы қамтылған. Педагогтарға тоқталатын болсақ, біздің педагогтар жаңағы айтылғанның ішінде санаттары бойынша 7 педагог шебер қызмет атқарады. 7 шебер қызметпен және де онымен қатар бізде 26 зерттеуші қызмет атқарады мұғалімдер. Және де біздің білім сапамыз жоғарғы деңгейде. Қазіргі таңда біздің мектебіміз тек қана алдыңғы қатарлы мектептердің бірі. Оның дәлелі ретінде біздің балаларымыздың жетістіктері әрине. Информатика сабағында оқушылар әртүрлі ақпараттық жүйелерді қолданады. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Қазір қай сабақ болып жатыр сендерде? Бізде қазір информатика пәні сабағы болып жатыр. Менің дайындығым жақсы. Саған бұл пән ұнай ма, несімен ұнайды? Маған информатика пәні ұнайды, себебі мен информатика пәніне компьютердің құрылымын және компьютер туралы ақпаратты білемін. Атың кім? Сәлеметсіз, менің атым Нұрай. Нұрай, сен бүгінгі сабаққа, информатика сабағына қандай дайындықпен келдің? Мен ойыншықтардың құрылуын дайындадым. Ол қиын ба сен үшін? Мен үшін қиын емес, өте қызықты. Сенің атың кім? Менің атым Марлен. Марлен, саған осы сабақ ұнай ма? Ұнаса несімен ұнайды? Маған информатика сабағы ұнайды, себебі біз компьютер туралы жаңа ақпарат білеміз және болашақта компьютерді жақсы қолдана аламыз. Келесі ақша деген сөз, иә? Ақша. Тамаша, жарайсыңдар. Қазір енді пазл құрастырамыз. Он бесінші қараша ұлттық валюта күніне байланысты сыныпта ашық сабақтар өткізілді. Бастауыш сынып оқушылары төлтеңгеміздің тарихы жайлы көптеген мәліметтер алды. Робототехника оқушылар үшін қызықты сала, және оның балалар үшін пайдасы зор. Қарапайым тілмен айтар болсақ, робототехника бұл автоматтандырылған құрылғыларды, яғни роботтарды құруды үйрететін қолданбалы ғылым. Роботты құрастыру кезінде балалар уақыттарын тиімді әрі қызықты өткізіп қана қоймай, сонымен қатар бір қатар дағдыларды қалыптастырады. Яғни қолдың ұсақ моторикасы дамиды, логикалық ойлау қабілеті артады, шығармашылық қабілеттері дамиды, зейіні артады. Бір орында ұзақ уақыт отырып жұмыс істеуге дағдыланады.
қазіргі таңда бұл мектепте жас мұғалімдер айлығы өтіп жатыр. Іс-шараның мақсаты жас мамандарға психологиялық әдістемелік тұрғыда қолдау көрсету, тәжірибе жинақтауға жағдай жасау. Педагог шеберлер Бақыт Ермекқызы Жүзен, Гүлмира Ғабдуллақызы Қанапьянова, Сәуле Ерденқызы Даниярова өз тәжірибелерімен бөліседі. Бүгін мына сыныпта 11-ші сынып оқушылары бірыңғай ұлттық тестілеудің сынама тестіне дайындалып отыр екен. Қазір балалардан сұрап көрейік. Атың кім? Айгерім. Айгерім, сен ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалып жатыр екесің. Дайындығың қалай? Сол жөнінде айтып берсең. Дайындығым жақсы. Мен математика графика пәндерін тапсырамын. Мен мақсатым ОБУ-дан жоғары бал алып, менеджмент пәніне, менеджмент мамандығына түсу. Алдияр, өзіңнің болашақ мамандығыңды немен байланыстырғың келеді? Мен болашақ мамандығымды мемлекеттік іспен, яғни қаржы мониторингпен байланыстырғым келеді. Сондықтан біздің мектеп әкімшілігі бұған үлкен көмек беруде. Ал сен қазір осы сынама тестілеуге қалай дайындалып жатырсың? Таңдау пәндерін бойынша арнайы тестерді орындаймыз, және де оқу материалдар бойынша бүкіл тақырыптарды қамтимыз. Рахмет, Алдияр. Сабина, ұлттық бірыңғай тестілеудің сынама тестілеуіне дайындалып жатырсыңдар ғой. Осы нешінші рет сендер дайындалып жатырсыңдар қазіргі таңда? Мынау үшінші немесе төртінші тест. Ал сен қанша бал жинадың осы уақыт аралығында? 75-тен бастап, соңғы рет 99 бал алдым. Өте жақсы да балдарың. Өзің қалай дайындалып жатырсың? Қазір осыдан жоғары алу үшін қандай дайындық керек деп ойлайсың? Терең дайындықтың арқасында I+ курсын алып, 99 балл жинадамын. Зерттеу арқылы оқыту заман талабы. Мектеп бұл бағытта жемісті еңбек етуде. Әр педагог өзінің жеке пәндік әдістемелік тақырыбы арқылы өзі сабақ беретін сыныптарда зерттеу жүргізеді. Action Research деп аталатын бұл зерттеу әдісі тиімді. Сонымен қатар Lesson Study зерттеу сабақтары жүргізеді. Сол жағынан бас қиым, иә, ұлттық қиым үлгісі, нақшылар киім отырсыздар ғой, бізде әр жерде жатпасы үшін әшеке бұйымдарды салуға арналған қобдиша. Тәрбие сағаттарына да үлкен мән берілген. Арнайы қазақи нақышта безендірілген сыныпта әжелер кеңесі оқушыларға салт дәстүріміздің құндылықтарымен бөлісті. Сондай-ақ мынау біздің өзіміздің қазақша қолдан тіккен киіміміз, қыздың киімі киетін. Сәлематсыңдар ма балалар, сендер не жасап жатырсыңдар? Бұл балшықтан жасалып жатқан нәрсе ма? Айтып беріңізші. Иә, бұл саз балшық. Саз. Мұнда әртүрлі құмыра. Иә. Өлігіз жасауға болады. Иә, әртүрлі пішіндерді жасауға болады. Е? Ал біз мектепте оқып жүрген кезде бұндай нәрсе біз жасап көрген жоқпыз. Біз ермек саздан ғана жасаушы едік қой. Көрсетіңізші, мен де жасап көрейін. Шеңбері. Шеңбер санауды айналдыратыныз. Міне саз балшық. Саз балшықты мында қоямын. Иә, қойғанда оны хикаясы бар. Ең бірінші оны мынаны сулап жіберіңіз. Мына жерде су қане мен өзім жасап көрейін. Сәл-сәл сулап жіберіңіз. Сәл-сәл сулап көрейік. Сосын бар, дәл ортасына мынаны ұрып орнату керек. Дәл ортасына. Оқ, міне. Енді не істейміз? Енді аласыз да. Мен өзім жасайын. Мынаны толық сулаймын. Оны сулап жіберіңіз кішкене. Мынаны сулаймын. Сосын ортасына центровать дейді, ортасына келіп. Ортасына. Ең бірінші формасын былай ұстап аласыз да қысасыз.
Дәл ортасында ол. Дәл ортасына. Педальді ақырын басасыз, скорость пен. Е, мынау қатты бас жерін ғой деймін мен. Сәлсіз басып көрді. Қол сулап отырыңыз, сол үсті кезде ол айналмайды. Қол кішкене жылтылдап айналдырып өтеді. Аласызда да екі бармақпен былай сыртқа қарай, іште ортасынан сыртқа қарай итересіз. Осылай. Екінші аяғын былай ұстап тұрасыз, былай. Екінші аяғын қабырғасын бір. Қабырғасын былай ұстап тұрамын да, мынаны былай итеріп отырамын. Сонда бір келкі болады. Сонда өзінің пішіні келеді. Өзінің пішіні дәл келеді дейсіз ғой. Жас алуы да тез екен. Өте сондай әдемі шықты деп ойлаймын. Білім ордасында жеткіншектер өнерден де құралақан емес. Мектепте түрлі үйірмелер жұмыс жасайды. Соның ішінде шахмат үйірмесі бар. Ұстаздары Руслан Шариповтың айтуынша оқушылар түрлі сайыстарда жүлделі орынға ие болған. Сүлейман, сен осы шахмат ойнауды қашаннан бастады? 10 жасынан бастап. Саған ұнай ма? Әрине. Қандай жүлделі орындарға ие болып келдің? Мен республикалық жарысқа мектептен бардым, Семей қаласына бардыңыз. Сол жерде 5-ші орынға ие болдым. Сен осы шахматты ойнауды қашаннан бастадың? Мен 4 жастан өзімнің шахматпен айналысымнан бастадым. Сені кім апарды шахмат үйрен, осылай жетістікке жетесің деп? Менің ата-анам. Мағжан тану үйірмесіне қатысатын жеткіншектерде баршылық. Жетекшісі Нұрикам Атлектес қызы үйірме жұмысында оқушыларға өлеңді мәнерлеп дұрыс оқуға үйретеді. Мағжан Жұмабай өмірі мен шығармашылығын талдау, ақын поэзиясын мәнерлеп оқу, зерттеу жұмыстарын жүргізу, ғылыми жобалар жазуға кеңінен үйретеді. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанаты. Мен жастарға сенемін. Көздерінде от ойнар, сөздерінде жалын бар, жанан қымбат оларғар. Мен жастарға сенемін. Жас қырындар балапан, жайып қанат ұмтылған, көздегені көк аспан. Мен жастарға сенемін. Дебат үйірмесіне қатысып жүрген оқушылар қалалық облыстық кезеңдердің жеңімпаздары. Самат, дебатқа сен қашаннан бері қатысып жүрсің, қандай жетістіктерге жеттің, сол жөнді айтып берсең? Осы дебатқа қатысқанына бері 2 ай өтті. Біз қандай жетістіктерге жеттік? Біріншіден, біз қала бойынша, дарын мектебінде, қалалық сайыс бойынша 2-ші орынға жүлделі болдық. Сонда да басқа бізде республикалық шоуға жаңа сайыстарға қатысуға үміттенеміз. Біздің командамыз көптеген балалардан да тұрады. Біздің дебат клубымызда ашық тұр. Қазіргі кезде біздің командамыз жүлделі болатын, дайында болатын сайысқа қатысуға үшін дайындап жатыр. Мен Мағжан Жұмабаев атындағы IT мектеп лицейінде іргетасы қаланған жылдан бері қызмет жасап келемін. Жас маман ретінде қабылданып, қазіргі таңда педагог шебер лауазымына дейін көтерілдім. Осы мектепте өстім, өндім, жетілдім. Қазіргі таңда директордың ғылыми әдістемелік жұмысы жөніндегі орынбасары ретінде Мағжанның ілімін, педагогикасын,
педагогикалық ұжым арасында, сонымен қатар білім алушылар арасында дәріптеу мақсатында жұмыс жасап келеміз. Мектеп оқушылары өнерден де құралақан емес. Театр, домбыра үйірмелері, басқа да мектеп ішіндегі үйірмелер жақсы жолға қойылған. Ұстаз берген тәрбие әрбір жанның өміріне жол сілтер, шамшырақ секілді. Қай заманда болсын ұстаздарға құрмет жоғары болған. Өйткені ұстазға қызмет көрсету, білімге құрмет көрсету. Құрметті көрермендер, осымен зерде бағдарламасы өз мәресіне жетті. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.